40 жастағы шіріген бай қатын жап жас мектептің баласын сындырып алып, оны пайдаланып, анасы екеуі ұрсып қалады. Сәлем достар, сіздермен Кино Тайм каналы. Бүгін біз Смертельное искушение деген фильмді талдайтын боламыз. Бұл фильмнің басты кейіпкерлері Марк және оның досы Уолтер. Марктың анасы Таня және аферист қатын Кариса. Бір күні Марк өзінің досы Уолтер екеуі үйлеріне бара жатып, светофорға келіп, қасындағы джиптің ішінде отырған екі жас үлкен әйелдерге: "Бүгін бізде вечеринка болады. Соған сендерді шақырамыз" дейді. Бірақ ол әйелдер балаларды менсінбей, светофор жасыл жанған кезде газды басып тұрып, орындарынан тайып тұрады. Сосын олар үйлеріне кіріп қалса, достары Марктың туылған күніне тосын сый жасайды. Марк өзінің бөлмесіне бара жатса, киініп тұрған Мелани деген қызды көреді. Ол қыз купальнигінің жібін таға алмай, Маркқа көмектесші дейді. Марк оған енді бара жатса, сол сәтте Марктың анасы Таня шығып, "Өзім тағып беремін, ал сен болса достарыңа бар" дейді. Сосын бассейнге шығып, рахаттанып отырайын десе, жаңағы Мелани деген қыз бассейннің ішінде шым-шым етіп, Маркты одан сайын қоздырады. Сөйтіп досы Уолтер келіп, "Осы алдағы демалыста сен анаңды бір жаққа жіберіп, Мелани мен оның подругасын үйге шақырып, біраз көңілімізді көтерейік" дейді. Сөйтіп барлығы жоспар бойынша келе жатса, үйдің есігін біреу қағады. Ол кісіні Таня баласымен сөйлесуге жібереді екен. Келесі күні Таня баласына магазинге барып келші деп жібереді. Сөйтіп Марк магазиннің ішінде заттарын алып отырса, оған Кариса деген бір қатын келіп, "Мына товарды айтып жібересіз бе" дейді. Жаман ойы жоқ жігіт оған көмектесіп, барлығын түсіндіріп береді. Сөйтіп Марк далаға шығып қалса, крутой машинамен бағанаға қатын келіп, "Егер де душтың құрылғысы менің үйіме орнатып берсең, мен саған жақсы ақша берем" дейді. Сосын Карисаның үйінде душты орнатып жатса, Кариса оған "Менің бұрынғы күйеуім өте бай болған. Осының барлығы сол кісіден қалған" деп киімін шешіп, Марк екеуі душтың ішінде біраз жұмыс істейді. Келесі күні бассейнде отырып, Марк өзінің досы Уолтерге кешегі Кариса жайлы айтып береді. Сөйтіп кешке жақын Марк қуанышты болып, жақсы киініп алып, "Ата-анасына мен бір жаққа барып келемін" дейді. Анасы "Қайда барасың" деп сұраса, бала оған жауап бергісі келмейді. Сосын анасы "Егер де айтпасаң, машинасы жаяу барасың" дейді. Ал баласына ол бәрібір, өйткені баласының керемет ухажер қатыны келіп оны алып кетеді. Сосын екеуі ресторанда тамақ ішіп отырса, Кариса Марктан жалпы немен айналысасың деп сұрайды. Марк болса оған "Мен болашақ айтишникпін" деп өзінің жалғыз қыздарға ойлап тапқан құрылғысын көрсетеді. Сосын Кариса оған "Менің жақсы танысым бар, сол саған көмегін береді" деп өзі туалетке кетіп қалған кезде Марктың қасына бір жігіт келіп, ол қатыннан аулақ жүр дейді. Келесі күні таңғы ас ішіп отырса, анасы Маркқа ұрсып, "Кеше қайда болдың" деп сұрап, және баласын наркоман деп ойлайды. Өйткені баласы соңғы уақытта қатты қуанышты болып жүр. Сосын Марк бір жаққа кетіп, анасына "Бүгін кеш қайтамын" деп ескертеді. Сөйтіп Марк Карисаға барып, біраз көңілін көтеріп, кешке жақын үйіне қайтып, анасымен сөйлеспеуі үшін тез-тез ваннаға кіріп кетеді. Ванадан шыққан кезде ваннаға анасы кіріп, баласының телефонын көріп қалып, ішін шұқылаған кезде Карисаның сообщениелерін көріп, біраз шок болады. Сөйтіп сол түні есікті біреу қағады. Марк барып ашса, ол Кариса екен. Ол қатын Маркты сүйіп, үйлеріне кіріп, тамақтанып отырған кезде анасы екеуі ұрсып қалады. Анасы оған "Сен менің баламды пайдаланып жүрсің" деп ұрсып береді. Сосын Кариса Марк екеуі кетіп қалады. Сосын Кариса Маркқа "Бүгін бір басқаша жолын істеп көрейік" деп оның қолын байлап қояды. Марк ана қатынның үйінде көңілін көтеріп отырса, анасы интернеттен Кариса туралы ақпараттар іздей бастайды. Таңертең Кариса Маркты ұйқысынан сүйіп оятады. Сол кезде Марктың анасы қолына подаркасын алып, "Кешірім сұраймын" деп бара жатса, анау қатын подаркасын алып, ұялмай қызармай беті быт шиып, есігін жауып қояды. Сосын таңғы астарын ішіп отырған кезде Кариса Маркқа "Менің үйіме көшіп кел" дейді. Ал Марк болса, "Жоқ, мен шамалы уақыттан кейін бұл қаладан кетемін, басқа қалаға барып колледжде оқимын" дейді. Сосын Кариса оған "Үйіңе бар" деп оны жібереді. Сосын анасы баласын анау қатыннан алшақтап алу үшін бағанаға жап жас Мелани деген қызға баласының атынан үйіне шақырып, тамақ беріп, оларға барып қыдырып келіңдер дейді. Сөйтіп бірнеше күндік тәжірибесі бар Марк өзіне дух жинап алып қызды сүйеді. Сол кезде оларды аңдып тұрған Кариса көріп жыны шығады. Сосын Марк қызға "Ертең саған хабарласамын" деп үйіне қайтып кетеді. Ал қыз машинасына мінген сәтте оның артына Кариса мініп алып, қызды ұстап оны қорқытады.
Марктың қасына енді жақындаушы болма деп. Сөйтіп келесі күні Марк қызға хабарласайын десе, қыз ұзақ жауап бермей, бір сәтте қоңырауды алып, енді қайтып маған хабарласпа дейді. Сол сәтті пайдаланған Калиса Маркқа хабарласып, оны шақырып өзінің IT-шің досымен таныстырады. Сосын жаңағы танысы Маркқа жұмыс ұсынып, өзі кетіп қалады. Сол сәтте Калиса жұмысқа шыға бер десе, Марк жоқ, әлі ерте, менің оқуым керек дейді. Сосын Калиса жынданып, Марк артқа бұрылған сәтте желкесінен бір ағырып оны талдырып қояды. Сөйтіп Калиса Маркты саунаға апарып, оның қолын байлап қояды. Сосын Марк есін жиған сәтте Калиса оған, сен сонда мені жайғана пайдаланып кетіп қаласың ба? Онда іске мен жол бермеймін дейді. Сен маған керексің дейді. Таңертең ұйқысынан тұрған анасы баласын таппай оны іздеуге шығады. Сол сәтте Калиса Марктың телефонын алып, анасына осы үйге келуін сұрайды. Анасы Калисаның үйіне келген кезде Калиса оған Марктың қолы тимей жатыр. Оны көру үшін тек қана қолыңды байлап кіресің дейді. Амалы жоқ болғаннан кейін анасы қолын байлап пардың ішінде отырған баласына барады. Баласының ауа жетпей өлуіне сәлақ қалады. Сол кезде Калиса анасына пистолетті беріп, оның ішінде тек қана бір-ақ оқ бар дейді. Не балаңды өлтіресің, не өзіңді атып өлтіресің дейді. Сөйтіп Калиса далаға шығып кеткен кезде пистолеттің дауысын естіп, қайтадан пардың ішіне кіреді. Ішіне кірсе, жетіп жатқан анасын және қасындағы пистолетті көреді. Сосын анасы оны өтірік алдап, ұрып жіберіп Калисаға кімнің төбелесе алатынын көрсетіп, оның бір жерін айырып жібереді. Сосын анасы баласын салқын жерге, ауа жұтуға алып шыққан кезде, бардың іштен Калиса жынданып шығады. Сол сәтте Таняның күйеуі келіп, тырма сияқты бір нәрсені алып, Калисаға тығып алып, оны өлтіріп қояды. Сосын сол жерде сандықтың ішінде бір шум шығады. Оны барып ашса, ол Марктың Уолтер деген досы екен. Оказывается, Калиса оны да қамауда ұстап отыр екен. Арада бірнеше уақыт өтеді. Анасы Маркты және Меланиді жолдарына шығарып салады. Олар басқа қалаға, колледжге кетіп бара жатыр. Сол кезде Уолтерге жасы үлкен қатын келіп, ол сонымен бірге кетіп қалады. Осымен фильм бітті. Достар, фильм ұнаған болса, лайк басып, подписка істеп, комментарийде өз ойларыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше.